шілденің екісіндегі ойын жауыннан кейін басталғаны белгілі. Соған қарамастан әр ойында жиналатын жанкүйерлер осы күні стадионда табылды. Ал көк киімді ойнаған екібастұз ақ киімді ойнаған Шахтер Болат командасын қабылдады. Біріншіліктің бірінші айналымында командалар Теміртауда кездескенімен онда есеп ашылмаған еді. Осы ойында алаңда Нарымбаев, Бралин, Червов, Оразалиев, Сулейменов, Зейнуллин, Жарымбетов, Чифин, Анарбеков, Абубакаровтер болды. Алғашқы қауіпті сәт шамамен 5-ші минутта орын алды. Бұрыстаманы Жарымбетов соққанымен доп айып алаңында біздің ойыншылардан кейін Саматтың аяғына қайта келді. Оның соққысын бұл жолы қонақтардың қақпашысы Матаев жұдырықпен қайтарды. Ал 12-ші минутта Зинуллиннің жақсы мүмкіндігі болды. Ол қақпашымен жеке дара шыққанымен одан айласын асыра алмады. Кезекті мүмкіндікте Әубәкіров оң қанаттан айып добын соқты. Ұшып келе жатқан допқа алғаш болып жеткен Бралин басымен оны қақпаға бағыттағанымен доп қиыс кетті. Бұдан кейін екібастұздық жанкүйердің көптен күткен голы да болды. Оның авторы Азамат Әубәкіров. Бұл ойынның 42-ші минуты еді. Ойыншылармен бірге жанкүйердің де қуанышында шек болмады. Қонақтардың қауіпті шабуылы таймның соңына қарай орын алды. Бірақ соғылған допты қақпашымыз Нарымбаев оңай ұстады. Екінші тайммен бірге теміртаулықтардың екі ойыншысы тыңнан енді. Ойын барысын екібастұздықтар бақылауда ұстады. Және 55-ші минутта оңтайлы сәтті Әнуарбеков жіберіп алды. Жарымбетовтің соққан айып добына Әубәкіров жетсе, ол сол қанаттан ортаға Нұрболға пас берді. Бірақ 2 метр жерден ол қақпадан қиыс тепті. Есесіне Шахтер Болат командасы ойынды теңестірді. Осыдан соң бірден ұйымдастырылған шабуылдары нәтижелі аяқталды. Голдың авторы екінші таймда ойынға қосылған Нұрсұлтан Жүсіпов. Бұдан кейін бапкерлер алма-кезек ойыншыларын алмастырды. Бізден Саденко, Головешкин, Аллаяров, Павленок енді. Және алғашқысы таулыдағы 1-1 деген сандарды 2-1-ге ойынның 89-шы минутында өзгертті. Оған қақпашымыз Нарымбаев та өз үлесін қосты. Осылайша екібастұз ойыншылары өз алаңдарында араға 2.5 ай салып, екінші жеңістеріне қол жеткізді. Және осы күнгі алған 3 ұпайлары оларды 3-ші орынға көтерді. Екібастұз үшін алда 2 қиын ойын бар. Алдымен сырт алаңда Қайсармен кездесетін болса, шілденің 17-сінде өскемендік Алтайды қабылдайды.